24 кезеттегі факт-чек. Бүгін көретіндеріңіз. Желіде Алматыдағы жер сілкінісіне Қытай кінәлі деген ақпарат пайда болды. Бұған қатысты қазақстандық ғалымдардың пікірі қандай? Ақшта соңғы 30 жылда нәрестелерге арналған екпелердің тізімі 5-тен 32-ге дейін өскені рас па? Нашар маусым, алаяқтар ғаламторда бағбандарды қалай алдай? Егер сіздің WhatsApp аккаунтыңыз ұрланған болса, не істеу керек? Желі қолданушылары жиі болатын жер сілкіністері төңірегінде Қытайдың Шыңжаңда бұрғылап жатқан ұңғымасын еске алды. 4 наурызда бұрғылау тереңдігі 10 мың метрден асты. Осы жаңалықтың аясында TikTok-та қазақстандықтар дүрбелең тудырды. Алматыда тіркелген дүмпу жер сілкінісі емес. Қытайлықтар бұрғылап жатқан ұңғыманың әсері деп бейне ролик тарата бастады. Бейне жазбадағы аргументтер ғылыми тұрғыдан дәлелденбеген. Демек, ақпарат үрей туғызу үшін жасалып жатқан манипуляция. Жер сілкіністері жасанды түрде болды деуге негіз жоқ. Бұл табиғи сейсмикалық процесс, дейді Сейсмология институты директорының ғылым жөніндегі орынбасары Нұрсәрсен Өзбеков. Қазақ ғалымдары да ұңғымалардың бұрғылануы жер сілкінісінің себебі деп санамай. Керісінше, жерасты дүмпулерін болжау үшін оның пайдасы болатынын айтады. Сонымен Қазақстан геотехникалық қауымдастығының президенті Асқар Жүсіпбеков бұрғылау жұмыстарын тікелей Алматыда жүргізудің маңыздылығын айтып отыр. Ол бүкіл префектураларында жер терең бұрғыланған Жапонияны мысалға келтіреді. Осылайша ғалымдар топырақ, жауын шашын, жер ойнауы туралы мәліметтер алады. Мұның бәрі ғимараттарды жобалау кезінде ескеріледі. Бір жыл ішінде Алматыда 700-ге дейін сейсмикалық дүмпулер тіркеліпті. Мұның тек 10-15-ін ғана қала тұрғындары сезінеді екен. Желіде 2024 жылы нәрестелерге салынатын вакциналар саны 1986 жылмен салыстырғанда айтарлықтай артқаны көрсетілген сурет қызу талқыланып жатыр. Бұл балаға 12 айға дейін жасалатын ауруларды бақылау және алдын алу орталығының егу кестесіміз. Автордың айтуынша, екпелер санының артуына вакциналар заңы әсер еткен. Оған қоса фармкомпаниялар шағымдар бойынша жауапкершіліктен босатылды депті. Сенбеңіз, таратылып жатқан бұл ақпаратта жалған. Шын мәнінде 1986 жылғы заң вакциналарды жеткізуді ынталандырды. Ешкімді мәжбүрлеуді көздемейді. Заң тек фармацевтикалық компаниялардың құқықтарын қорғайды деп айтуға да негіз жоқ. Ол әрі күнге дейін қарапайым америкалықтардың мүддесі үшін қызмет етеді. Суретте көрсетілген кесте шындыққа жанаспайды. Суретте 1986 жылы ақшта бір жасқа дейінгі балаларға 5 екпе түрі салынғаны көрсетілген. Алайда 70-ші жылдарақ вакциналардың саны 7-ге жетіпті. Кейін ғылымның дамуымен жаңа препараттардың ашылуымен вакциналар тізімі кеңейтілді. Оң жақтағы суретте вакциналардың өздері ғана емес, сонымен қатар балаға енгізілген бір препараттың дозаларының саны көрсетілген. Мысалы, Б гепатитіне қарсы екпе қазір 3 дозалық болып табылады. Жалпы алғанда ақштың 12 айға дейінгі балаларға арналған 2024 жылғы вакцинация кестесінде суретте көрсетілгендей 32 емес 17 ауруға қарсы 13 қана вакцина бар. Алаяқтар бағбандар нарығына да ауыз салды. Әсіресе ресейліктер олардың құрығына ілініп жатыр екен. Саяжай маусымы басталарда желіде жемшейде көгін тұқымы мен көшеттерін саудалағандар қатары көбейетіні анық. Бұл науқанды алаяқтар да өз мақсатына пайдаланып жатыр. Мысалы, желіде жарнамаланған тұқым немесе көшетке тапсырыс беріп, ақшасын жолдағандар кейін тауарын күтіп зарығады. Кейбірі мүлдем басқа өнімдерді салып жіберуі мүмкін. Бағбандар тұқымның сапасыздығын бірнеше аптадан кейін ғана біле алады, ал көшеттердің сапасын көру үшін жылдар қажет. Алданбас үшін тұқымдар мен көшеттерді сенімді сатушыдан немесе сауда орнынан алған абзал. Мұнда кем дегенде өнімнің сапасын көзбен көре аласыз. WhatsApp-тағы алаяқтар дамылдар емес. Схема әдеттегідей сілтемені пайдаланады. Таныс не бейтаныс нөмірден келген хабарламадағы сілтемені басқаннан кейін алаяқтар есептік жазбаңызға оп-оңай қол жеткізеді. Артынша телефондағы барлық нөмірге сіздің атыңыздан ақша сұрап жазады. Сондықтан сақ болыңыз. Ұтыс ойындары, байқауларда дауыс беру, кез келген тақырып бойынша сауалнамалар түрінде таралатын күмәнді сілтемелерді баспаңыз. Сондай-ақ ешбір жағдайда өзіңіздің жеке деректеріңізді енгізбеңіз.
Егер сіз байқаусызда күдікті сілтемеге өткен болсаңыз, қолданбадағы параметрлер бөліміне өтіп, байланыстырылған құрылғылар қойындысынан WhatsApp-қа қандай құрылғылардың кіргенін тексеруге болады. Егер сіз қосылмаған белгісіз құрылғы көрсетілсе, оны дереу ажыратыңыз. Жалпы WhatsApp-тың қауіпсіздігін арттыру үшін екі сатылы тексеруді қосқан дұрыс.